Астанадағы халықаралық жиынға келген Австралияның бұрынғы сыртқы істер министрі, қазіргі ядролық қаруды таратпау және қарусыздандыру мәселелері жөніндегі халықаралық комиссияның тең төрағасы Гаррет Эванс ұлттық арнаға арнайы сұхбат берген еді. Шетелдік меймен әріптесім Нұрсұлу Қасым тілдесті. Гаррет Эванс мырза, бағдарламамызға қош келдіңіз. Мистер Гаррет Эванс, you are welcome to our program. Ядролық қаруды таратпау және қарусыздандыруға байланысты Қазақстан үкіметі мен мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың атқарған жұмысына қандай баға берер едіңіз? Kazakhstan has tremendous credibility internationally. Әлемдегі төртінші ядролық держава бола тұра, сол суық қарудан бас тартқан қазақ елінің топырағына табан тірегенімді мақтан тұтамын. Полигонның зардабын тартқан Семей жұртымен де кездестім кеше. 1991 жылы президент Нұрсұлтан Назарбаев сол қасіретке соңғы нүкте қойды. Үлкен ерлік жасады. Қазақ президенті осылайша бүкіл әлемге үлгі болды. Сондықтан менің Нұрсұлтан Әбішұлына айтар алғысым шексіз. Ол шын мәнінде көшбасшы. Оған ешкім күмән келтіре алмайды. Бүгінгі жиын барысында президент Нұрсұлтан Назарбаев әлем қауымдастығын Қазақстан бекіткен атом халықаралық жобасына белсене қатысуға шақырды. Бұл жоба қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Мен президенттің баяндамасын бар ықыласыммен тыңдадым. Нұрсұлтан Назарбаевтың үндеуіне әлем елдері құлақ түру керек деп ойлаймын. Өйткені ядролық қарудан бас тартқан мемлекеттер үлкен пайдаға кенелетінін, қауіпсіздікке қол жеткізетінін Қазақстанның тәжірибесінен көруге болады. Сондықтан атом жобасы да қазақ елінің абыройын асқақтататыны сөзсіз. Қазақстан ұйымдастырған мәртебелі форум әлемдегі шиеленіскен жағдайды шешуге септігін тигізеді деп айтуға бола ма? Солай деуге толық негіз бар. Астана Семей форумы әр елдің парламент депутаттары мен үкімет басшыларының еркін пікір алмасуына жол ашты. Дегенмен қазақ елінің бастамаларын қолдауға Біріккен ұлттар ұйымы әлем қауымдастығы күш салу керек. Әйтпесе ядролық қарудан оңайлықпен айырылғысы келмейтін елдердің әрекетіне қарсы тұру мүмкін емес. Осы ретте мен ойлаймын, ядролық қаруды шығаруға заң жүзінде тосқауыл қою керек. Thank you very much. Thank you. Бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңізге рахмет.